Армысыздар, жетсу арнасында жұма күнінің қорытынды жаңалықтары. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Нарынқол өңірінде картоп алқабы биыл 50 гектарға ұлғайып, егістік көлемі 6000 гектарға жетті. Сонымен қатар Голландиядан әкелінген жоғары сортты Санта Агрия тұқымы 700 гектар алқапқа егілді. Бүгін Талдықорғанда Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаты Серік Үмбетовтің кітабы таныстырылды. Мемлекет және қоғам қайраткерінің еңбегі «Дала даналығы» деп аталады. Әлсізге әлім жеттік жасаған Оңбайды. Текелі қаласында зейнеткерден ақша мен бағалы бұйым талап еткен қос қарақшы ұсталды. Біз телеарнамыздың 20 жылдық мерейтойына арналған телемарафонымызды жалғастырамыз. Бүгін жаңалықтар төріне жетсу жаңалықтарының эфир тізгінін алғаш болып ұстаған арнамыздың ардагер журналисті Роза Дүйсебаева Нұрбек қызын шақырып отырмыз. Роза апай, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік, Мадина. Сіз жақсылық жарысына айналған телеарнамыздың құрылғанынан бастап қызмет етіп келесіз. Өңіріміздегі өзекті ақпараттармен 2002-2007 жылдары таратып, диктор болып, көрермен көзайымын айналған едіңіз. 12 жыл үзілістен кейін қазір қандай көңіл-күйде тұрсыз? Әрине, эфирді сағынып қалыппыз. Дегенмен де бүгін эфирге шақырып отырсыздар. Қобалжу бар әрине, толқыныс та, қуаныш та бар. Жақсы, олай болса сәттілік, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш, қадірменді телекөрермендер. Талдықорғандағы көп қабатты 10 тұрғын үйде өрт қауіпсіздігі құрылғылары орнатылмаған. Оған жергілікті бюджеттен 100 мыңға жуық қаражат қажет екен. Бұл туралы шаһар басшысы Ғалымжан Әбдірайымовтың қалалық пәтер иелері кооперативі жетекшілерімен кездесу барысында айтылды. Жиында жыл басынан бері көп қабатты үйлердің санитарлық тазалық, абаттандыру және көгалдандыру, жақсандыру жұмыстарының барысы талқыланды. Яғни, қоқыс шығару уақытылы тазаланбаусынды тақырыптар ортаға салынды. Кеңес барысында қала әкімі пәтер иелері кооперативі төрағаларының әрбірін жеке-жеке тыңдап толғандырған мәселеріне жауап берді. Жиында қала көркін бұзып тұрған кейбір нысанның сыртқы қасбетіне сын айтып тұрғын үйлерді күту жұмыстарына тоқталды. Анықталған кемшіліктер бойынша сын ескертпелер айтылып, жақын арада ретке келтіру тапсырылды. Жалпы Талдықорғанда 750 көп қабатты үй бар. Олардың 76-сы күрделі жөндеуді қажет етеді екен. Проблемалар өте көп. Ол қаламыздағы апаттық жағдайдағы үйлер бойынша, қаламыздың ауыларын тазаланбауы бойынша, сонымен қатар жаңағы қалаларда осы қаланың ішіндегі көп пәтерлі үйлердің алдындағы шөптердің өсіп кетуі, жаңағы қоқыстардың шашылуы, сол бойынша проблемалар жетеді. Сол мәселелердің барлығын осы жиналыста шешімін табады деп Нарынқол өңіріндегі картошка алқабы биыл 50 гектарға ұлғайып, жалпы егістік көлемі 6000 гектарға жетіп отыр. Сонымен қатар Голландиядан әкелінген жоғары сортты Санта Агрия тұқымы өткен жылы 70 гектарға себілсе, биыл 10 еселеніп 700 гектар алқапқа егілді. Ендеше, қара топырақты аймақ шаруалары көктемгі дала жұмыстарын қалай тындырып жатыр. Науқан қашан соңына жетеді? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Бұл біз тұрған Текес ауылындағы Баянқол шаруа қожалығының картошка алқабы теңіз деңгейінен шамамен 2000 метр биіктікте орналасқан. Ал бұның топырағында табиғи құм болғандықтан жаңбыр жауғанда немесе суғарғанда топырақтары бірігіп тұқымды қысып қалмайды. Әрі бұдан шыққан өнімді 2 жылға дейін қоймада сақтауға болады. Сондықтан да құнары мол, аса дәмді бұл картоп жетісу жерінің бірегей брендіне айналған. Баянқол шаруа қожалығы осыған дейін 50 гектар алқапты еңсере алмайтын. Биыл әупірімдеп 80 гектар егістікті игеріп отыр. Септені өткен жылы Голландиядан әкелінген жоғары сортты Санте Агрия тұқымы. Неге биыл белсене түсті дерсіз? Жаңа түлеген ауданға өткен жылы облыс әкімінің қолдауымен 500 миллион теңге бөлініп, ауыл шаруашылық техникаларын сатып алған еді. Биыл сервистік орталықтар құрылып, шаруалар бір-біріне септескен. Сөйтіп шаруалар бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарып, еңбек өнімділігі барынша артып отыр. Осы уақытта біте алмаушы едік осы техникалардың арқасында. Биыл ертерек бітіп жатырмыз. Көп елге қуаныш сыйлап отыр. Бұрын соңды ондай келмеген аудан, осы аудан келгелі бізге көп жақсылықтардың бірі осы техника болып тұр негізінде. Біздің ауыл шаруашылық мақсатында жұмыс істегенімізге байланысты
көп жақсылықтарды әлі де болса береді деп ойлаймыз. Облыс әкімінің қолдауы негізі бұрын біз сервис орталық дегенде естіген емеспіз. Мол өнімнің басты кепілі қара топырақ пен сапалы тұқым ғана емес, қуатты техника мен заманауи технология. Сәйкесінше өткен жылы сатып алынған мына 27 трактор шаруаларға шарапатын тигізді. Бұрынғы тракторлерде 80 атын күші болса, бұда 92 атын күші. Балондары да ерекшелігі картошкеге жер айдауға, тағы да болмаса басқа культивация жұмыстарына өте қолайлы жасаған. Трактордың отырған, рөлде отырған адамға қолайлы жағдай жасап берген осы тракторға. Алдыға қарай қалай, қандай скорспен жүрсе, артқа қарай сол скорспен жүреді. Өзіндік қосалқы шаруашылықтар бар. Кемінде 50 сотыққа 1 гектарға отырғызатын. Одан да ірі шаруа қожалықтар бар бұрынғы техникалармен. Мына қазіргі кезде облысымыз басшылығының көмегінің арқасында 120 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр ауданымызда. Десе де бұл тұрғыда шекаралы өлкедегі басты қиындық науқан кезіндегі комбайнның тапшылығы. Аудан басшысы биыл бұл түйткіл өз шешімін табады деп отыр. Былтыр жылы 6 комбайнымыз келді. Биылғы жылғы жаңаланған Рязанскіден 3 комбайнымыз келгелі жатыр. Комбайндарымыз осы шілденің аяғында келеді. Картоп жинау науқанына толығымен пайдаланамыз. Бір айта кетері, өткен жылы 70 гектарға егілген голландиялық тұқымдан 2100 тонна өнім жиналған. Сол сапалы тұқым биыл шаруаларға теңдей таратылып берілді. Нәтижеде әр гектарына 30 тоннадан өнім алынатын егіс көлемі 10 еселеніп, 700 гектарға жетіп отыр. Алда аудан жауаптылары осы элиталық картоп алқабын 4,5 мың гектарға кеңейтсек деген ниетте. Сөйтіп Алматы қаласының аталмыш өнімге деген сұранысын толықтай қанағаттандырмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Дала даналығы. Бүгін Талдықорғанда Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаты Серік Үмбетовтің кітабы таныстырылды. Салтанатты шараға Жетісудің зиялы қауымы жиылды. Ақын жазушылар, мемлекет және қоғам қайраткерлері кітапқа қатысты пікір білдіріп, еңбектің саналы ұрпақ тәрбиесіндегі маңыздылығына тоқталды. Бұл мемлекет және қоғам қайраткерінің үшінші кітабы. Жинақта Серік Әбекенұлының елбасы, қилы қоғам, адам туралы ойлары менен мақала сұхбаттары берілген. Кітап авторы қазіргі қоғамдағы рухани жұтаңдыққа терең бойлап азаматтық, қоғамдық көзқарасын білдіреді. Оған қоса, бұл еңбекте кісілік пенен кішіліктің символына айналған Үмбетов жайлы танымал тұлғалардың эсселері топтастырылған. Қатарында белгілі жазушы Асқар Алтай да бар. Жалпы жалғасты болады деп ойлаймын, өйткені Серік ағам үнемі өзінің қай жерде жүрсе де, қандай қызмет істесе де, өзінің ішкі ойларын сапарда жүрсе де, қойындағы блокнотына жазып, оны ары қарай өрбітіп жүреді. Елге, жерге, жұртқа, кейінгі ұрпаққа, буынға деген, тәуелсіз кезеңдегі қазақ халқына деген өзінің ой тілегі. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткерлердің сайлау алды үгіт насихат жұмыстары бүгін аяқталады. Осы күнге дейін үміткерлер елге шығып, сенімді өкілдеріменен штабтары қызу жұмыс жүргізді. Ендеше науқан шараларына кезек берсек. Қасым Жомарт Тоқаевтың республикалық қоғамдық штабының басшысы Мәулен Әшімбаев мемлекеттік басқару жүйесіне байланысты сөз қозғады. Ол мемлекеттік қызметтің жұмысына жемқорлық мәселесі үлкен кедергі келтіріп жатыр дейді. Мәулен Әшімбаев егер басқару ісінде ілгерілеу болса, ел экономикасы алға басатындығын тілге тиек етті. Айта кетейік, өңірлердегі этномәдени бірлестіктер Тоқаевты қолдап отыр. Олардың пікірінше, тұрақтылық пенен бейбітшілікті ту еткен елдің келешегі кемел. Біздің кандидатымыздың сайлау алды бағдарламасындағы негізгі бағыттардың бірі біздің басқару жүйесін ары қарай жетілдіру. Бұл салада кейбір мәселелердің бар екені жасырын емес. Ел президенттігіне үміткер Әміржан Қосановтың орталық штаб мүшелері Қызылордада болды. Онда олар Сыр өңіріндегі ірі кәсіпорындарды аралап, жұмысшылармен кездесті.
жиында саяси құжаттың әр бағыты бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, алдағы жоспарлармен таныстырды. Қызылорда жылу электр тарату орталығы бүгінде жүздеген адамды еңбекпен қамтып отыр. Сондықтан жиында экономикалық секторда сөз болды. Қоғамды алаңдатып отырған әлеуметтік сұрақтар да көтерілді. Енді осы саяси науқанда бізде мекеменің бар жұмысшылар жауапкершілікпен түсінеді деп ойлаймын. Енді осы 9-шы маусымда осы мекеменің әр азаматы өз таңдауларын дұрыс жасайды деп ойлаймын. Жамбыл Ахметбековтің өңірлік штаб өкілдері Жетісу аймағындағы барлық ауданды аралап шықты. Облыстық коммунистік партия мүшелері 10-нан аса сайлау алды түсіндіру жұмыстарын ұйымдастырған. Яғни тұрғындармен кездесіп, кандидаттың бағыттарын кеңінен түсіндірді. Негізі бастамасы еңбек ұжымына көңіл бөлу екенін айтып, дауыс беруге шақырды. Айта кетейік, бүгінде олардың дайындық жұмыстары толығымен аяқталды. Материалдық техникалық базалары сақадай сай. Жаднамалары таратылып, мамандары тиісті аймақтарына бекітілген. Жалпы облыста 6000-нан аса коммунистік партия мүшесі бар. Талай халықпен кездесулер өтті. Бүкіл осы Алматы облысы бойынша 6500 коммунистеріміз бар. Енді бүкіл өңірлерді әрине өту мүмкіншілік болған жоқ, бірақ талай аудандарға ат басын бұрып барып қайттық. Басты мақсатымыз жеткізу, ақпаратымызды жеткізу, өзіміздің үміткеріміздің бағдарламасын жеткізу, әр қарай әр адам өз еркінмен өз таңдауын жасайды. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Амангелді Таспиқов сайлау алды соңғы күндері Ақтөбе, Семей, Талдырған өңірлерінде кездесулер өткізді. Семейде ол, мәселен, кәсіподақтар өкілдерімен кездесті. Бұл өңірдегі білім саласында ғана 400-ден аса салалық ұйым 25 мыңға жуық мүшесі бар. Белсенділері ұстаздар мәртебесі олардың жалақысын тағы да көтеру жайын тілге тиек етті. Ақтөбеде кандидат назарына еңбек ақыға қатысты наразы жұмысшылар көп тігіліккен. Анықтауынша, соттың даулары кезінде шешім жұмыс берушілер пайдасына шешілген. Жұмысқа тұрушылардың да еңбек заңдылығын білмейтіні себеп. Көп жағдайларда олар кәсіпорынменен жеке және ұжымдық келісім шарт жасауда қателіктерге бой ұрып жатады. Ал кей жерде жұмыссыздық сырттан көп еңбек күшін әкелу салдарынан дейді үміткер. Кіргізбеу керек басқа шетелдің мамандарын, өзіміздің мамандар жеткілікті. Көпшілік жерде жағдайда жеткілікті бола тұрып әкеліп жатыр басқа жақтан. Ал президенттікке үміткер Сәдібек Түгел сайлаушылармен кездесуді Маңғыстауда да өткізді. Көп балалы аналар мен жас отбасылар өкілдерімен кездесті. Ұстанымынша балалар күтіміне берілетін айлық жәрдем пұлды көбейтіп, жас отбасыларына пайызсыз тұрғын үй несі жүйесін енгізу қажет. Кандидат сондай-ақ ауыл мәселелерін де назарда ұстап отыр. Шалғай елді мекендерде кәсіпорындар ашып, жұмыс орындарын көбейту керек деп санайды. Тұрақты күнкөріс көзі болса, іргесі сөгілген ауылдарға қайта қоныстанушылар көбейер еді деген сенімде. Тек қана біз әлгі шикізат шығару мен ғана емес, сол шикізат арқылы өңдеу жаңағы үлкен зауыт осылардың маңында фабрикалар болса, менің түсінігімде сабылып жүрген жастар ауылдан қаладан ауылға келер. Жалпы елдегі тұратын халықтың 7 миллионнан астамы ауылды жерлерде тұрады. Алайда бұл көрсеткіш жыл өткен сайын кеміп барады. Сондықтан ауыл әлеуетін арттыруға күш салу қажет. Шалғай елді мекендердегі жұмыссыздықты жойып, әлеуметтік жағдайды жақсарту маңызды. Бұл мәселе де президенттікке кандидат Төлеутай Рақымбековті да қатты алаңдатады. Сондықтан үміткер қала мен ауыл арасында қайырмашылықты азайтып, байланысты нығайту керектігін алға тартып отыр. Ауылдың мына көріп жүрміз ғой, барып жанымыз ашиды. Ауылды қазір құлдырап бара жатқандарына, барлық ауылдардың маңайымызда талай ауылдар жабылып қалды. Соған мінекей мына осындай жиындарға қатынасып, міне президент сайлауы болады, кандидаттың міне кеңесімен өмірбаянымен таныстық, соны біз қолдауға келіп отырмыз.
Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес, адал бәсекелестікпенен жаппай кәсіпкерлікті қолдау, ұлттық тәуелсіздік құндылықтар. Президенттікке үміткер Дания Испаеваның сайлау алды бағдарламасы осы сынды бірнеше бағытты қамтып отыр. Ол үгіт-насихат жұмыстары барысында халыққа кеңінен түсіндірілді. Тіпті үміткердің сайлау алды штабтары жан-жақты жұмыс жүргізуде. Елордада, Алматыда және Шымкентте 30-ға жуық темір тұлпарменен автошеру де ұйымдастырылды. Олар осы шара арқылы халықты сайлауда белсенді болуға шақырды. Автошеруге ақ түсті көліктерді таңдаған себебіміз жайдан жай емес. Ол, білесіздер, партиямыздың аты Ақ жол, сондықтан жолымыз ақ болсын деп, сайлау сәтті өтсін деп. Ақ көліктерді таңдадық. Сайлау алды үгіт-насихат кезінде азаматтар тарапынан 8 құқық бұзушылық тіркелген. Сәйкесінше оларға қарсы әкімшілік іс қозғалып, азаматтар мен заңды тұлғаларға 15 және 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Бұл туралы бүгін Елордада бас прокурордың орынбасары мәлімдеді. Конституциялық заңның 28-ші бабының 9-ші тармағына сәйкес, қоғамдық пікірге сұрау жүргізуге 5 жылдық тәжірибесі бар заңды тұлғалар ғана құқылы. Алайда заңның осы нормаларына қайшы әлеуметтік желі менен интернет ресурсты пайдаланушылар осындай сауалнама жүргізген. Сонымен қатар прокуратурада президенттікке кандидаттардың бірінің үгіт материалдарын қасақана зақымдау фактісі де тіркелген. Бұл факт бойынша Нұр-Султан қаласының тұрғынына Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 114-ші бабы мен 15 айлық есептік көрсеткіш көлемде айыппұл салынды. Осыған ұқсас фактілердің қайталауын болдырмау үшін бас прокуратура 8-ші және 23-ші мамырда бұқаралық ақпарат құралдарында сайлау бойынша сауалнама жүргізу тәртібін түсіндіріп, баспасөз хабарламаларын орналастырды. Барлығын заңдылықты сақтауға шақырды. Кезек жақан жаңалықтарында Ақштың Нью-Мексика штатында отшашу фабрикасынан от шықты. Жапонияның Торесима аралығында 1,1 балдық жер сілкінді. Испаниялық Валенсия футбол клубының стадионында ерекше мүсін пайда болды. Шар тараптағы осы оқиғалар жақан топтамасында. Ақштың Нью-Мексика штатында орналасқан отшашу фабрикасында жарылыс болды. Салдарынан 12 адам зардап шеккен. Оқиға өрт сөндірушілердің ел тәуелсіздігі мейрамына пиротехникалық заттарды тасымалдау кезінде болған. Абырой болғанда оқыс оқиғадан қаза тапқандар жоқ. Қазір апатқа қатысты тергеу жұмыстары басталды. Жапонияның Торесима аралында 6,1 балдық жер сілкінді. Зілзала теңіз түбіндегі ошағынан 440 шақырымға дейін жеткен. Табиғи апаттан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Жергілікті билік аймаққа цунами қаупі жоқ екенін айтып отыр. Испаниялық Валенсия футбол клубының стадионында ерекше мүсін пайда болды. Ескерткіш спортшылардың адал жанкүйері Зағип Висенте Наварроға арналған. Ол ұзақ жыл ұжымға қолдау білдіріп, бірде-бір ойынын қалт жібермепті. Алайда кейін көзі көрмей қалған. Соған қарамастан ол клуб жарыстарын тамашалауды тоқтатпаған. Азамат 2 жыл бұрын көз жұмыпты. Жанкүйерін ұмытпай футболшылар оған айрықша құрмет көрсетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Ораза айт мерекесі Райымбек өлкесіндегі Саржаз ауылында аталып өтті. Ауыл тұрғындары мешіт маңындағы ашық алаңға жиналып, ұлттық спорттың әр түрінен жарысты. Оның ішінде 15 жасқа дейінгі жас өспірімдер тоқты көтеріп, күш байқасса, ересектер қошқар көтеріп, жұрттың делебесін қоздырды. Ал палуандар боз кілемге шығып, әр салмақ дәрежесі бойынша белдесті. Бұл сыннан ауыл аналары да қалыс қалған жоқ. Сонымен қатар қол күрес, арқан тартыстың да көрігі қызып, айтулы мерекенің мерейі асты. Айта кету керек, бұл игі шараны биыл 1984 жылғы жастар ұйымдастырып отыр. Білек біріксе, жүк жеңіл демекші жастар 500,000 теңгеден аса қаржы шығарып, сайыс жеңімпаздарына жүлде тағайындады. Сөйтіп, туған жерге ту тігіп, өздерінен кейінгі буынға жағымды өнеге көрсетті. Ауылдас ағайынның шексіз алғысына ие болды.
қозы көтеру деп 15 жастан төмен қарай алдық. Одан кейін жаңағы аталар қол күресі, апалар қол күресі, аталар арқан тартуы, апалар жаңағы арқан тартуы, сондай үлкен кісілерге қатты мән беріп жатқан жағдайымыз бар. Ит тойған жеріне, ер жігіт туған жеріне дейді. Сонда елге, жерге деген кішкентай бір неміз болсын деп, бір берзентік борышымыз болсын деп осындай бір жақсылықты ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Әлсізге әлім жеттік жасаған оңбайды. Текел қаласында қос қарақшы зейнеткерден ақша мен бағалы бұйым талап еткен. Олардың жыл бойғы жоспарлаған қылмыстық әрекеті тәртіп сақшыларының араласуыменен әшкерленді. Тақырыпты тілші толықтырсын. Текеледегі қарақшылық шабуыл маусымның екісі күні болған. Кешке көз байлана екі ер адам көптен көздеп жүрген үйге барады. Қоршаудан аулаға секіріп кіріп, 70 жастағы зейнеткерге әлімжеттік жасайды. Қорқытып ақшамен құнды заттар беруін талап етеді. Кейін анықталғандай, ұсталған екеудің бірі зұлым деген лақабатты кәнігі қарақшы екен. 32 жастағы ұры осы оқиғаның алдында зейнеткердің үйінің терезесін салып кетіпті. Бір жыл бұрын түрмеден босап шыққан соң мен жиһаз цехына жұмысқа орналастым. Онда ішінде сейф бар, шкафқа тапсырыс болды. Сонан соң мен қайтсем де тапсырыс иесін тонауды ойластырдым. Беймезгілде бәз біреулерден соққа қалған зейнеткер ұрылар кете сала бірден полицияға хабарласқан. Тәртіп сақшылары шұғыл іске кірісіп, түнімен қарақшыларды іздейді. Ізіне түсіп, екінші күдіктіні де анықтайды. Ол шартты түрде бостандықта жүрген екен. Ендігі оның біраз жылы абақтыда өтпек. Үй тонауға шақырды. Мен келістім. Ол қоршаудан аулаға секіріп кіріп, маған қақпан ашты. Екеуміз пластик терезені бұзып, үйге кірдік. Ол шкафтағы сейфті ашты. Ішінде қағаздан басқа ештеме жоқ екен. Онан әрі біз үйді астан кестеңін шығарып ақтарып, сосын мен ас үйге бардым. Серігім бақшада жүрген әжейге барды. Сол кештегі келеңсіз жағдайдан әжей қатты шошыныпты. Әлі өз-өзіне келе алар емес. Беті мен денесіндегі көгерген дақтар көпке дейін кетпейтіні хақ. Ал зейнеткер болса, қорғансызды қорлаған қарақшылар заңмен жазаланса екен дейді. Они были в трезвом состоянии. Қарақшылар ішкіштер емес, сау адамдар. Полиция қызметкерлеріне рахмет, күн түн демей, барынша көмектесіп күдіктілерді тапты. Қазір полиция қызметкерлері ұсталған қарақшыларды тексеріп жатыр. Олардың басқа да қылмыстарға қатыстылығын анықтап, сотқа берілетін тергеу құжаттарын дайындауда. Жазира Исаева, Антон Хатиновский, Жетісу телеарнасы. Талдорғандық азамат құмар ойынның құрбаны болды. Ойнап жүріп отбасқан жігіт соңғы тиынына дейін бәсеке тіккен. Сөйтіп, небәрі жарты жылда тұрақты жұмысынан да, достарыменен отбасынан да айырылды. Статистикаға сүйенсе, құмар ойынның интернеттегі сайтын күніне 1 миллион адам көреді. Олардың әрқайсысы кем дегенде 10 теңгеден ақша салса, ар жағын есептей беріңіз. Демек, бір компанияның жылдық табысы 250 миллиард теңгеден асады. Өкініштісі, біреудің кәсібі өзгенің өмірін бәске тіккен, мұндай орындар жыл сайын артып келеді. Женілген күреске тоймайды дегенде мұндай орындарға ұтылып қалса да бара беретіндер көп. Ақшаның үшін көріп шырмалып қалғандар да жетеді. Құмар ойынды қызық көрген азаматтың бірі талдықорғандық Айдос. Басында қызық үшін көріп, кейін қыруар қар жұтам деп ойлады. Соңында жалғыз өзі қалды. Менің немере ағам ақ көңіл, ашық болатын. Достарым оны сыйлайтын. Тұрақты жұмысы болған. Бір кездері олимпке кіріп, құмар ойынан шыға алмай қалды. Ойын жетегінде үйден бағалы заттар ұрлап тасып, арты жанжалға ұласты. Осыдан 5 жыл бұрын Талдықорғанда мұндай мекемелерді іздеп таппайтынсың. Ал қазір ойын автоматтары азық-түлік дүкенінен көп. Бір тағдыр, бір ойын деп ұрандатқан OneXBet, Олимп.кз, Fairplay, Parimatch-тың жазбалары мен мұндалайды. Қала ішінде әр автоматпен букмекерлік орталықтың кем дегенде 5 нүктесі бар. Жеңесіз, жеңілесіз, қайта келесіз. Қысқасы, лабиринтке бір кірсеңіз шығар есігі жоқ. Букмекерлік орталықтарда ақша тігіп теннис пен футбол көретін спорт сүйер жанкүйер де көп. Жалпы Қазақстан Республикасының ойын бизнес туралы заңына сәйкес жасы 21-ден асқан кез келген азамат құмар ойын ойнай алады. Биыл парламент мүшелері жастарға 25 жасқа жетпей құмар ойын ойнауға тыйым салуға ұсыныс тастады. Ақпан айында Нұр Отан партиясында дөңгелек үстел болған кезде мен өзім білетін бір отбасымен кездестім. 16 миллион шамасындағы үйді қойып жіберген. Сондықтан келе қазір біз ертеңгі болашағымыз ойлайтын болсақ, біздің ұсыныстарымыз енді бұған көбі келісетін шығар. 25 жастан бастап құмар ойын ойнайды, неге де ойнайын десе, содан бас. Жан жобасы ұсынылды, қазір қаралып жатыр.
ол арқарда өзің заң талаптары бар, сөнінген бар-барды іске асылады, егерде қабылданатын боса. Жергілікті жұрттың бұған ойы қандай? Бекерден бекер мәзірге шашқаннан көрі үйін апарсын деген ғой ол. Рахмет. Көмекерсіген түсінбеймін де түсінгім келмейді де оған мен өте қарсын да қанша жас болса да. Қызың сөзінің қысқасы жаптырып саған дұрыс қой. Түбегейлі ше. Бірақ интернет дамыған заманда орға жағатын ойындарға құрық салуы мүмкін болмайдыр. Компьютер мен ұялы телефон арқылы онлайн бәстігіп сағатта бойне беруге болады. Құрылғы жасталғамайды, құжат сұрамайды. Ал заңға сәйкес, қала дүкендері мен ойын-сауық орталықтарында заңсыз автомат қойған кәсіпкерлер 5 миллион теңге айыппұл төлейді, немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Десек те одан нәтиже бар ма? Сананы улайтын сары жәшіктер саны азаяр емес. Демек сұраныс бар, бақылау осал. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Қаскелен қаласында Кёкушинкай-кан каратэден батыр бала 2019 ашық республикалық турнирі өтті. Осымен 4-ші рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылып отырған бұл жарысқа 400-ден аса спортшы қатысты. Мұнда топ жарғандар Болгарияда өтетін әлемдік додаға жолдама алды. Кёкушинкай конкретеден бұл турнир биыл осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Жарыс деңгейі бір шама өскен. Қатысушылар саны да жыл санап артып келеді. Биылғы бәсекеде 5 пен 15 жас аралығындағы өрендер өзара күш сынасты. Әлем чемпионаттарына қатысқан қарсыластарым бар, Азия чемпионатына жүлдегерлік қарсыластарым бар, бәрі өте мықты. Жекпе-жектің бұл түрімен облыста 250-ге жуық өрен тұрақты түрде айналысады. Бұл жолғы бәсекеге оның тең жартысы келген. Ал жалпы сайысқа Нұрсұлтан, Алматы қаласы мен Ақмола, Жамбыл, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облысынан барлығы 400 спортшы қатысты. Республиканский турнир «Батыр бала» считается традиционным. Батыр бала республикалық турнирі жылда ұйымдастырылады. Барлық облыстарда федерацияларымыз бар. Бүгінгі жарысқа қатысып жатқан спортшылардың барлығы тәжірибелі. Олардың жаста болса жетістігі көп. Жыл сайын қатысушылар саны да артып келеді. Жарыс спортынсы бойынша жалпы командалық есепте Алматы облысы бірінші орынды еленсе, екінші орын көкшетаулықтарға бұйырды. Ал Алматы қаласының командасы үштікті қорытындылады. Айта кетейік, бұл жарыста үздік шыққан спортшылар шілде айында Болгарияда өтетін әлем біріншілігінде ел намысын қорғайды. Ботагөз Бейсенбай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Роза апай, жарты сағаттық эфирді жақсы жүргізіп шықтыңыз. Жалпы енді ұзақ үзілістен кейін қобалжу болғаны байқалады. Енді қандай сезімде тұрсыз көрермендермен қауышқаннан кейін? Әрине, ең бірінші қуаныш сезімі, мақтаныш сезімі, қайтадан эфирге шыққаным, менің де керек екендігім көрермендерге. Одан кейін әрине жастық шақты еске алдық. Сөз соңында енді біздің 20 жылдығымызға арналған тілегіңізді айтсаңыз. Алдағы 20 жылдық мерекеміз құтты болсын, табыстан табысқа жете берейік, жастарға үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Жақсы, сізге көп-көп рахмет. Бұл біздің арнамыздан 20 жылдықтан естелік болсын, сізге шағын тартуымызды қабыл алыңыз. Көп рахмет. Ал бүгінге келіскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.